Сәлеметсіздер ме оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы қайта оралу, возвращение. Бүгінгі сабақта қолданылатын жаңа сөздер: ойластыру, обдумать, қоршаған орта, окружающая среда. Қайталайық: ойластыру, қоршаған орта. Теперь, ребята, как вы думаете, почему тема сегодняшнего урока называется возвращение? Для этого посмотрите на картинки и давайте вместе его прочитаем. Ағай, үйге қашан қайтамыз? Дядя, когда мы вернемся домой? Ойластыру керек, нужно обдумать. Балалар, біздің автобус келе жатыр. Ребята, едет наш автобус. Тау жаққа кетті ме? Он поехал в сторону горы? Тоқта, біз мұндамыз. Стой, мы здесь. Жоқ, жақындама. Нет, не приближайся. Теперь скажите, что мы поняли из прочитанного? Что ребята хотят вернуться домой, да? Но в автобусе они снова увидели эту волшебную коробку. Как вы думаете, что же произойдет дальше? Ол үшін, әрі қарай не болатынын білу үшін диалог оқиық. Анасы: мама, Тлеухан, тұр балам, таң атты. Тлеухан, вставай, сынок. Наступило утро. Тлеухан, жақындама, үйге оралу керек. Не приближайся, мне нужно вернуться домой. Тлеухан, ояншы. Тлеухан, просыпайся. Жоқ, қорапты ашпа. Нет, не открывай коробку. Қорап? Қандай қорап? Коробка? Какая коробка? Үйге қайтқым келеді. Я хочу вернуться домой. Тлеухан, үйдесің, анаң қасыңда. Тлеухан, ты дома. Мама рядом. Түсім екен ғой. Это был сон. То есть, что мы поняли из диалога? То, что все, что происходило, это был сон Тлеухана, да? Жақсы балалар, сендерде де сондай болжам болды деген ойдамын. Енді келесі жазбаша тапсырмаға көшейік. Үшінші тапсырма: сөйлесейік. Келісетініңді, не келіспейтініңді айт. Если вы согласны, вы должны будете рядом написать слово «келісемін», что означает «согласен». Если не согласны, то вы пишете слово «келіспеймін», не согласен. Мысалы, менің ойымша, болашақта қызыл кітап жойылады, себебі адамдар жануарлар мен өсімдік түрлерін қорғайтын болады. По-моему, в будущем исчезнет Красная книга, потому что люди будут защищать животных и растений. Если вы согласны, вот как в образце рядом пишите слово «келісемін». Ал бастайық. Бірінші, болашақта адамдар табиғат байлығын үнемдеп қолданады. В будущем люди будут экономнее пользоваться природными богатствами. Согласны? Тогда вы в скобке пишите «келісемін». Если нет, «келіспеймін». Екінші, болашақтың адамы озық технологияларды пайдаланады. Люди в будущем будут пользоваться передовыми технологиями. Үшінші, болашақта адамдар ұзақ жасайды. В будущем люди будут жить долго. Төртінші, болашақта дәрігерлер роботталған түрлі құралдарды пайдаланады. В будущем врачи будут пользоваться разными робототехниками. Бесінші, болашақта сауда орындары болмайды. В будущем не будет торговых мест. Алтыншы, алдағы уақытта айда өмір сүруге болады. В будущем можно будет жить на Луне. Жетінші, алдағы 50 жылда әр ұлт өз киімін киеді. В ближайшие 50 лет каждая нация будет одевать свою национальную одежду.
Және 8-ші, болашақтың мектебінде мұғалім болмайды. В будущем школах не будут преподавателей. Бұны дәптерге жазамыз. Енді үй тапсырмасы. Үйде 89-ші бет 4-ші тапсырманы жазу, яғни сіздерге эссе жазу керек болады. Тақырыбы «Мен болашаққа сенемін». Вам нужно будет написать эссе на тему «Я верю в будущее». Для этого вам предоставлен образец. По данному образцу вы можете написать свое мнение. Және 88-ші бет 2-ші тапсырма, яғни диалогты мәнерлеп оқу. Выразительно прочитать диалог. Сабағымыз аяқталды. Сау болыңыз.